Өңірге ерекше балаларды дамыту, оларды қоғамға бейімдеу әдісін үйретпекке неміс ғалымы келді. Ол бір апта бойы мүгедектігі бар балалар және олардың ата-аналарымен, мамандарымен сұхбаттасып, зерделеу жұмысын жүргізді. Осыдан кейін өз жобасымен бөліспек. Өңірдегі ерекше балалардың жағдайы қалалық мәслихат депутаттарының басты назарында. Биыл аутист балалардың күтіміне арнап 300 миллион теңге қаражат бөлінді. Сондай-ақ тамыз айында Конституция күніне орай бір жолғы төлем үшін 144 миллион теңге қарастырылған. Өңірде техника, арнайы құралдар жеткілікті болғанымен, білікті мамандар әлі де тапшы. Бөлінген қаржыға мониторинг жасаған кезде біздің байқағанымыз, біздің мына балаларды дамыту орталықтарындағы көп жағдайда мына компетенция дейміз ғой, біліктілік төмен болып жатады. Мысалы, бүгінгі күні мемлекет тарапынан мысалы, ғимарат алуға, керек жабдықтарды алуға мүмкіндік бар, бірақ бізге жетпейтіні біліктілік, білім керек, компетенция керек. Біз мамандарды ылғи оқытуымыз керек. Озық тәжірибе, озық практика қандай бар? Соның барлығын біз уақытында меңгеріп, үлгеріп біліп отыруымыз керек. Сонда біздің орталықтардағы көрсетіліп жатқан қызмет ол бүгінгі сұранысқа сай болады деп айтуға болады. Өңірде аутист балалардың күтіміне арналған түрлі жобалар бар. Соның бірін Растемка қоғамдық бірлестігі іске асырады. Жоба аясында балалар күнделікті өмірге бейімделеді. Массаж алады, спортпен шұғылданады, түрлі терапиялар қабылдайды. Германиялық дәрігер әлемдік тәжірибеде қолданылатын бұл әдістер баланың дамуына ерекше әсер етеді дейді. Орталықтағы мамандар өз ісінің кәсіби шебері. Осы апта ішінде ерекше балалардың ата-аналарымен тұрақты байланыста екенін байқадым. Бұл өте маңызды, ал балалар расымен де біртіндеп ересек өмірге бейімделіп келеді. Мен Германиядағы әріптестеріме бұл әдістерді жеткіземін. Спорт, массаж, түрлі терапияларды айтпағанда күнделікті өмірге дайындайтын түрлі әдістерімен таңғалдырды. Қоғамдық бірлестікте 8 қызметкер бар. Оның төртеуі ерекше бала тәрбиелеп отырған ата-ана. Соның бірі Сәуле Сейдазимова. Ол мұнда 4 жылдан бері қызмет етеді. Баласының ерекше болуы Сәуленің дәл осы салаға келуіне себепкер болған. Қызы бүгінде 7-ші сынып оқушысы. Жобаға қатысқалы бір шама жаңа дүниелерді үйренді дейді. Бұрын менде ине ұстауды білмейтін еді. Инеден жалпы қорқат көп, оттан, газға от шай қойғанда, мысалға спичкіні ұстағанда қатты қорқат, инені ұстағанда, қайшын ұстағанда қорқатын, қолымды кесіп алам деп. Бірақ осында келгелі инемен тігуді, кестелеп тігуді үйренді. Балаларды жалпы әлеуметтік дағдыларға, өмір сүруге, кір жуу, тамақ істеу секілді, киім тігу, шаң сұрту, үйді тазалау секілді әлеуметтік дағдылармен қатар сурет салуды, қолдарының моторикасын дамытуға, сурет салуға, қаламды қайшына қалай ұстау керек, сурет бояғанда қалай бояу керек, осындай методикаларды қолданамыз. Айта кетейік, бүгінгі күні өңірде мүгедектігі бар 3400-ге жуық бала бар. Оларға түрлі бағдарламалар аясында бір шама мүмкіндіктер қарастырылған. Тіпті түрлі үйірмелер мен мектептерге апарып, әкелетін таксилерде жұмыс істейді. Эльмира Көшекбай, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.